Барма, әлеумет, ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, Семей телеарнасының эфирінде диалог бағдарламасын бастаймыз. Студияда мен Азамат Калимбеков. Бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз Семей адалдық алаңы, яғни сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес аясында сұхбат жүргізетін боламыз. Студияға жайғасқан біздің мейманымызбен таныс болыңыздар. Дариға Дайырова, қалалық мәслихат депутаты. Қош келдіңіз, апай. Сұхбатқа дайынсыз ба? Дайынбыз. Жақсы. Енді өзіңізді көптеген жұмыстардан көріп жатамыз. Енді басы-қасында жүрсіз біршама жұмыстардың. Қазіргі таңда қандай жұмыстармен айналысып жатсыз? Толығырақ тоқталып өтсеңіз. Азамат, мен өзім енді бірнеше қоғамдық жұмыстармен жасаймын. Оның әрбіріне тоқтайтын болсақ, ең бірінші осы Семей адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшісімін. Бұл да қоғамдық бақылау жасайтын мекеме. Одан кейін мына қызмет салалық кәсіподағы осы Семей аумақтық филиалының төрайымымын. Енді жаңа өзіңіз айтқандай депутатпын. Және өзім бала кезден есепке жақсы көргендіктен өзім есепші де болып істеймін, кәсіпкермін. Сондай жұмыстарды атқарып жатқан жай. Жақсы, енді бірге жұмыстардың бірі, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, Семей адалдық алаңға жетекшілік етемін дедіңіз. Енді осы тұста бір төңіректе сұхбат жүргізейік. Семей адалдық алаңы жобалық кеңесінің мақсат міндеттері қандай? Осыған бір тоқталып өтсеңіз. Енді Семей адалдық алаңы жобалық кеңсесінің мақсаты ең бірінші қаламыздағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға және тұрмыстық сыбайлас жемқорлықты түбімен жою және қала азаматтары үшін қолайлы жағдай жасауға бағытталған мақсаттардың ең біріншісі. Негізі сыбайлас жемқорлық енді барлық елдер үшін өте күрделі, бір көп қырлы, үлкен мәселе ғой. Енді мемлекет басшысының тапсырмасын орындау аясында 2019 жылы басынан бері Шығыс Қазақстан облысында Шығыс адалдық алаңы жобасы іске асырыла бастады. Осы Шығыс адалдық алаңы жобасының аясында Семей қаласында Семей адалдық жобалық кеңсе жұмыс жасап жатыр қазіргі таңда 2019 жылдың басынан бастап. Енді бұл іс жоспарлы түрде орындалынады. Мына Семей әкімдігі ғимаратында оң жағында енді бір терезе қағидаты бойынша фронт-офис жұмыс істейді. Ол фронт-офисімізде 9 оператор қызмет жасайды. Енді ол операторлардың ең бірінші жұмыстарының бірі ол азаматтарды қызықтыратын барлық сұрақтарға жауап алынады және бір терезе қағидаты бойынша жергілікті атқарушы органдардың көрсетілетін барлық қызметтеріне алуына болады осы біздің фронт-офисте. Енді сондай жұмыстар атқарылып жатыр қазіргі таңда. Семей адалдық алаңы жобасын жүзеге асыру үшін не істелініп жатыр? Енді жүзеге асыру үшін. Семей адалдық алаңы жобалық кеңсесінің өзі бекітілген жоспары болады. Шығыс адалдық алаңы бізде облыс көлемінде әрбір ауданға, қалаға жылдың басында жоспар беріледі. Сол жоспарға сәйкес біз жұмыс атқарамыз. Енді Семей адалдық алаңы жобалық кеңсесінің бекітілген жоспарына сәйкес мына барлық білім беру, мәдениет, спорт, жұмыспен қамту мекемелерінде, сондай-ақ мына соттарда және басқа да мемлекеттік және оның ішінде құқық қорғау салаларында барлық енді мемлекеттік органдардың барлығында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша жұмыстар тұрақты түрде жүргізіліп отырылады. Енді Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің бастамасымен азаматтарға тегін құқықтық көмек көрсету, азаматтардың құқықтық сауаттылығын арттыру мақсатында және де сыбайлас жемқорлық деңгейін төмендету мақсатында Семей қаласында адал көмек жобасы іске асырылуда. Ол апта сайын әртүрлі әлеуметтік желілерде, ол мына
Facebook, Instagram дейміз, иә, сондай әлеуметтік желілерде мына қала әкімдігінің барлық бөлімдерінің мамандарымен тікелей эфирлер өткізіледі. Және мына мемлекеттік органдар қызметінің негізгі басымдықтары ол қоғамдық диалог, қоғаммен диалогта болу керек, ашықтық, адамдардың қажеттілігіне енді жедел ден қою болып табылады. Енді сонымен қатар тұрақты негізде енді Антикор Лайф жобасы да жүзеге асырылуда. Онда Семей қаласы әкімдігінің бөлімдерінің барлық басшылары өздерінің белгіленген кестеге сәйкес есепті кезеңдегі жұмыстарының барлық қандай жұмыс жасалынып отырғаны туралы есеп беріледі. Ол халықпен тікелей эфир арқылы жүзеге асырылады. Сондай жұмыстар қазіргі таңда атқарылып жатыр. Иә, енді басты жұмыстарыңыз шынымен де жаңағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес. Енді бір сұрақ қойғым келіп отыр. Біздің семейліктер, әрине, лауазымдағы адамдар бар, түрлі қызметтер жүріп жатыр. Сауаттылық қандай сыбайлас жемқорлыққа қарсы? Семейліктердің сауаттылығы қандай? Енді сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес барлық елдерде де жүргізіліп отыр ғой. Соның ішінде сыбайлас жемқорлық қазіргі билік пен қоғамның қасіреті ме, дерті деп айтуға болады. Әртүрлі елдерде ол қылмыстарға қарсы жазаларды, әртүрлі жазалар қолданылады. Мысалы, Қытай елінде, мемлекетінде 3 миллионнан артық юан ғой ақшалар, юаннан артық пара алған адам өлім жазасына кесіледі. Біздің елімізде ол дәл осындай қылмыскер айыппұлдармен жазаланады, мүлкін тәркілеумен, немесе бас бостандығынан айырумен және өмір бойы сол қызметінен айырумен жазаланады біздің Қазақстанда. Енді күрес әдістері әртүрлі болуы мүмкін. Бірақ барлық күш-жігер сыбайлас жемқорлықтың деңгейін төмендетуге, содан кейін оны толығымен жоюға бағытталған. Жылдар бойы мемлекет енді сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңдарды да үнемі қабылдап, әртүрлі күш-жігер жұмсайтынына қарамастан, бұл осындай қатерлі зұлымдықтан біз әлі күнге шейін айыра алмай отырмыз, құтыла алмай отырмыз. Себебі мен ойлаймын, адамдар түбегейлі өзгеру керек. Әрбір адам, енді біз заңдар маңызды рөл атқаратын құқықтық мемлекетте қазіргі таңда өмір сүріп жатырмыз. Біздің жоғарғы моральдық адам ғана заңды бұзбайды. Біздің заманымыздың, айта кетейін дегенім, заманымыздың 5-ші ғасырында Қытай данагері Конфуций былай айтқан: әр адам өз міндетін атқару керек. Әке, мысалы, әкенің міндетін, ұлдың міндетін, басшы, билеушінің міндетін атқару керек. Бұдан шығатыны, біз заңдарды әрбіреуіміз сақтап отырсақ, әр адам жұмыс орнында өз міндеттерін адал және жауапкершілікпен атқарып отырса, мұндай жемқорлыққа жол бермеуі қажет әрбір азаматтың. Сонда ғана біз өзгереміз деп ойлаймын. Және қазіргі уақытта парақорлық фактілерімен Қазақстан Республикасының тек президентке ғана бағынып және соған есеп беретін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі бар екенін бәрімізге белгілі. Еліміздің барлық өңірлерінде, облыстарда осы агенттіктің бөлімшелері Антикор жұмыс жасайды. Бүгінгі таңда агенттіктің басты басымдықтары ол парасаттылық, әріптестік және сыбайлас жемқорлықтың алдын алу сияқты ұғымдар болып табылады. Мұндай өзгерістер біріншіден мемлекет пен қоғамда сыбайлас жемқорлықтың криминологиялық аспектісін мүлдем арылтуға, екіншіден сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыруға және азаматтарды елдегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылға кеңінен
таратуымыз қажет. Әрбір адам соған сауатты болу керек, өзің айтып кеткенде жаңағындай. Сауаттылығын арттыру үшін біз күнделікті мына жастармен әсіресе жастарға мына жас кезінен мына миына құйып отырса, ол сауаттылық болып, ертеңгі күні мына жемқорлыққа жол бермейді. Мен ойлаймын, қазіргі таңда жастар да бізге қарағанда, енді орта буынға қарағанда жастардың мына сауаттылығы өте жақсы қазіргі таңда. Көзқарастары басқаша. Көзқарастары басқадай ойлайды. Мен ойлаймын, ендігі біздің мына поколение дейміз ғой, жастар бұндай жолға бармайды деген сондай мен үміттемін. Жақсы. Енді жемқорлыққа қарсы күрес аясында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Алдын алу аясында, қарсы күрес аясында қандай шаралар атқарылуда? Енді жемқорлыққа қарсы біз айтып отырмыз ғой, жаңа тікелей эфирлер өткізіледі. Көп сондай жұмыстар әрбір адаммен, әрбір мекемемен жұмыс жасалынып жатыр. Әрбір мекемеде мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы бөлімдер ашылған. Соларға қатысты, соларға жауапты адамдар жұмыс істейді. Және де өздеріңіз білесіздер, 2020 жылдан бастап сыбайлас жемқорлық фактілерін енді туралы хабарлаған азаматтарға мына көтермелеудің жаңа сараланған жүйесі енгізілген болатын. Ол деген не? Қазіргі уақытта мысалы біз мына құқық бұзған адамды көрсек те, оны мынау жалпақ тілмен айтқанда, мынау стукач, мынау айтып қояды деген, мынау айтты деген сондай бір пікірлер қалыптасқан. Ол негізі оны көре тұра оған көз жұмбау керек, оны айту керек. Сол құқық бұзушылық туралы хабарлаған үшін мына немесе пара, немесе мына келтірілген залал сомасы мына қылмыстың ауырлығына байланысты ол азаматтарға сыйақы беріледі. Ол мына 30 бен мына 1000 АЕК дейміз ғой, айлық есептік көрсеткішке құрайтын сондай сомаға дейін сыйақы беріледі. Мына сыбайлас жемқорлықтың фактісі туралы 1000 енді АЕК-тен астам залал келтірген үшін 10%-дан сол соманың 10%-ына сыйақы беріледі, соны хабарлаған азаматқа. Енді мысалы, егер пара немесе келтірген залал мөлшері 5 миллион теңге болса, сол сыбайлас жемқорлық фактісін хабарлаған адамға 5 миллион теңге мына сот болғаннан кейін, сол мына қылмыскерге жаза қолданғаннан кейін, сол адамға 5 миллион теңге сыйақы төленеді. Енді мысалы біздің мына ағымдағы жылдың басынан бастап мына Шығыс Қазақстан облысында сыбайлас жемқорлық фактілер туралы айтылған, көрсеткен мына қызмет 4,5 миллион теңге сыйақы берілді. Оның ең үлкен суммасы 6 адамға. Ол енді 6 азамат сыйақы алды. Оның ішінде ең көп алған сыйақы 4 миллион теңгені құрайды. Ал ең аз сыйақы алған төмен ол 138.900 теңгені құрап отыр қазіргі таңда. Енді сыбайлас жемқорлық фактілерін хабарлаған, сондай-ақ өзге де мына жаман жолға түсіп, сондай бір алушылық, сондай нәрсені көрсеткен адамдарды көтермелеу мына сыйақысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бойынша пәрменді тетік болып табылатын атап өту қажет бұл кезде. Және де сыбайлас жемқорлық фактісі туралы хабарлаған адамдарды қорғау, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы мына Қазақстан Республикасының заңының нормаларына сәйкес жүзеге асырылады. Бұл ретте мұндай жағдайлар туралы хабарлаған адамдай тек қана мына ақшалай қаражатпен көтермеленіп қана қоймай, олар мемлекеттің қорғауында болады. Және де мұндай адам туралы ақпарат мемлекеттік құпия болып табылады. Сондықтан әрбір азамат, мен ойлаймын, өзінің белсенді азаматтық ұстанымын қарай, соны көрген жағдайда, білген жағдайда ол хабарлаған дұрыс. Және міне азамат осы тікелей эфирді пайдалана отырып,
біздің мына қала тұрғындарына, қаламыздың белсенді азаматтарына сол белсенді азаматтық ұстанымды танытуға және сыбайлас жемқорлық фактілеріне соқтығысқан кезде бұл туралы 1424 номері бойынша біздің колл-центрге немесе Шығыс Қазақстан облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметінің кезекші бөлімі бар. Ол енді 1424 әрбір мына мекемеде кіреберісте қойылған. Оны біз өзіміз қадағалап отырамыз. Мына рейдтер жасаған кезде ең бірінші өзіміздің назарымызды сол 1424-ке ең бірінші ілініп тұрғызса деп ойлаймыз. Өйткені әрбір мына әсіресе халық көп жиналатын жерлерге қоюға тырысамыз біз ол жерлерге. Сонда адам көрсе, соны байқап қалған кезде сол 1424 көз алдында тұрады да, солмен хабарласады. Және де мына біздің кезекші номер, сыбайлас жемқорлық қарсы қызметінің кезекші номері, ол Семей, Шығыс Қазақстан облыс орталығы Өскемен қаласында 872-32-29-88-88 номері бойынша хабарлауға шақырамын. Және біз сонда ғана, осылай ғана біз бүкіл қоғам болып, осы әлеуметтік проблеманы түбегейлі жоюға өзіміз атсалысамыз. Солай ғой. Сондықтан осы номерді жатқа білген дұрыс деп ойлаймын, 1424 номері. 1424. Енді Дариға ханым, жаңа сөзіңізде байқап қалдым, рейдтік жұмыстарды өткіземіз деп. Осыған бір тоқталып өтсеңіз, рейдтік жұмыстар жиі жүргізіледі ме? Рейдтік жұмыстарды жүргізген уақытта неге мән бересіздер, нені тексересіздер? Осыған бір толық тоқталып өтсеңіз, жалпы рейдтік жұмыстар жүргізіледі ме? Рейдтік жұмыстар бізге мына жоспарға сәйкес жүргізіледі, немесе мына қала тұрғындарының шағымдарына байланысты жүргізіледі рейдтер. Оны біз жоспарлы түрде жасаламыз, және шағымдар түскен кезде жасалынады. Және кейбір рейдтер құпия түрде, тайный покупатель дейміз ғой, солай барып, бірінші осы кеше ғана біз рейд жүргіздік, әлеуметтік маңызы бар товарлар бар ғой, соларға біз біздің павильондарға барып рейд жүргіздік. Сонда анықтаған көп жағдайлар болды. Тоқталып өтсеңіз, қандай жағдайлар? Кейбіреуінде бағасы жазылып тұру керек. Мысалы, картоп, сәбіз, көкөністерге 40 қабат дейміз, солардың барлығы бірдей 82 теңгеден қазіргі кезде ол қала тұрғындары үшін мемлекеттің жасап отырған, қалай айтсам, көмегі. Соны олар сол бағаны қоймайды, тығып қояды, бір жерде жатады ол баға, халық білмейді, немесе өзінің картобы тұрады, соның павильонның картоптары тұрады, сонда ол бағаны білу керек те, сол бағамен 82 теңгеден алу керек. Немесе сол павильондарды олар жалғалып отыр ғой арендаға, соның өзінде кіргенде ол санитарлық нормаға сәйкес емес. Енді әрбір азамат өз кірген кезде таза жерден таза өнімді алғысы келеді ғой. А ол кір, лас, және де сатып отырған сатушының өзі де не маска кимейді, не перчатка кимейді, өзі лас, кір болып отырған нәрсені кім алғысы келеді. Сондай фактілер болды. Енді ол сол азаматшылармен келісім шарт тоқтатылатын болады. Өйткені ол павильонға барып алғысы келген кезекте тұрған азаматтар көп. Сондықтан сол адамдар келісім шартқа сәйкес жұмыс істейтін азаматтар жұмыс істеген дұрыс сонда. Және де оны біздің ақшамыз жоқ, аз көлемде алады екен. Юность кентінде, шағын ауданымызда бардық. Сонда біз барған кезде біздің қарияларымыз, үлкен ата-апаларымыз кезекте тұр, суықта, қара суықта. 20 адамдай тұр. Сұрадық, сіздер павильонға кірейін десе, павильон кішкентай. Ал біздің қарияларымыз үлкен кісілер кіргізіп қойған,
3-4 аталарымызда енді биттей жерде енді ол қазір білесіздер эпидемиялық ахуалға сәйкес ондай жерде тұруға болмайды. Ол бірден бір олардың қателіктері. Және де неге сіздер көп көлемде алмайсыздар десе, ол айтады біздің ақшамыз жоқ. Ал ақшаларыңыз жоқ болса, онда неге сіздер келісім шартқа отырасыздар деген сауал қойдық. Сондықтан оны көп мөлшерде алып, бір адамға 5 килограммнан артық бермейді. Например, картопты, мына қант барлық жерде 290 теңгеден сатылады. Оны білмейді адамдар. Рожки дейміз ғой, ол 200 теңгеден. Мына жұмыртқа бір штугы, бір данасы 32 теңгеден. Онда бағасын қоймаған елдер оны 400-460 теңгеден алып жүре беруі мүмкін. Сондықтан мына жерде де бір тәуекелге келеді адамдар. Сол сатушы тәуекелге келіп, оны қымбат бағамен сатуы мүмкін деген сондай жағдайлар бойынша рейдтер жүргізілген. Енді жаңа рейдтік жұмыстар аясында жабылған дүкендер болды ма? Енді біз мына бүгін сол кешегі рейдтің мына қалай айтсам екен жұмысына сәйкес біз хаттама жолдаймыз. Сол хаттамаға сәйкес ол кісілермен жұмыс жүргізіледі. Жұмыс жүргізілген мақсаты ол кісілермен келісім шарт тоқтатылады. Жабылған дүкендер бар яғни? Жабылған дүкендер бар. Жақсы. Енді келесі сұрақ, жаңа сіз орталықтың кезекші қызметі бойынша колл-центрдің нөмірін айттыңыз ғой. Енді осы колл-центрға көбінесе қандай шағымдар түседі? Қандай шағымдар хабарласады? Өте көп шағымдар. Мына жақында болған бір шағым, өздеріңіз білесіздер, санақ болды, халық санағы. Халық санағы болды. Сол кезде мына планшеттер. Планшеттер олар ерекше жасалынған дүние, ол ондай планшет дүкендерде сатылмайды. Сол планшет енді сол азаматша қоңырау шалды. Ол кісінің сұрауы неге өзі де сол санақ бойынша келісім шартқа отырып жұмыс істейді екен, өзі мұғалім. Мұндайды ол өзі көз шалқапты. Мына компьютерлер сондай нелерге сатады ғой. Қолданылған заттары сатылатын жерге сол именно мына санаққа берілген планшет сонда сатылып тұрғанын көз көріп қалады. Сонымен бізге хабар береді. Біз барып ол жерді көрдік. Негізінде оған біреулер хабарлап қойған, енді оны қалай екен біз білмейміз. Біз барған кезде ол планшет болмады. Бірақ оны сатып алған адам да оны қолдана алмаушы еді ол планшеттен. Сондай бір енді элементарный сондай нәрселермен қоңырау шалады. Немесе негізі мына тұрмыстық сыбайлас жемқорлыққа байланысты көп шағымдар түседі. Соған байланысты кейбіреулері негізі бірдеңеге ренжіп, біз барған кезде оның айтқаны сәйкес келмейтін жағдайларда болады. Ренжіп те айта салады, ана мұғалім немесе ана университеттің мұғалімі осындай пара алады, мына экзамен өтуге осындай сұрап отыр, немесе мына рефератқа осындай сұрап отыр дегенде қоңыраулар болады. Ол құпия болғандықтан біз барамыз, сәйкес келмейтін жағдайларда болады. Жақсы, енді жалпы енді сіздің пікіріңізше осы жемқорлықпен күресті неден бастауымыз керек жалпы адамдар? Әр адам өзінен бастау керек. Әр адам өзінен бастап заңды білу керек, ең бірінші. Заңды бұзбау керек. Заңды бұзған адам қорлық дейді ғой. Әрбір кез келген уақытта оның ақтығы болады. Өзінен бастап, және отырған жерінде ата-анасы балаларына соның барлығын айтып отырса, біз бұл індеттен құтылар едік деп ойлаймыз. Жалпы сыбайлас жемқорлықтың қатерлерін азайтуда әр салада жүйелі түрде енгізіліп жатқан цифрландыру жұмыстарының қаншалықты мәні зор? Өте зор. Өйткені мына цифрландыру жүйесі біз бұрын мына қағаздарға қарап, оны
көп уақытымызды алатынбыз. Цифрландырған жағдайда біз келген өзімізге ақпаратты алып отырамыз. Және де кез келген заңның қаншама тарапы бар, оның қандай несі бар, соның барлығы цифрландық жүйеге енгізілген. Кез келген адам өзін қорғау үшін және ондай қылмысқа бармас үшін оның өте тиімділігі көп деп ойлаймын. Жақсы. Енді сіздің енді тағы бір айналысатын жұмыстардың біріңіз жаңа кәсіподаққа қатысыңыз бар. Енді кәсіподақ дегеніміз не? Кәсіподақ бұрын местком, правком деген ол бір сондай адамдардың солай қалыптасып кеткен. Немесе кәсіподақ біздің мына шипажайларға бізге мына путевка береді. Солай деп немесе мына жаңа жыл келе жатыр ғой, сол жаңа жылға қарсаңында бізге бір көлік беретін деген ұғым халықта қалыптасқан. Негізгі жұмысы кәсіподақ ол мына жалпы түсініктеме тілмен айтқанда кәсіподақ дегеніміз ол жалақыны дер кезінде төленбеген жағдайда, еңбек шарттары бұзылған жағдайда кім көмекке келеді? Кәсіподақ келеді. Сондықтан кәсіподақтың қазіргі таңда жасап отырған жұмысы көп. Мен жұмыс жасап отырған кәсіподақтың 94 жылдық тарихы бар үлкен кәсіподақ. Кезінде ол мына айтамыз ғой, контор қызметкерлері деп 1927 жылы құрылған. Сондықтан кәсіподаққа әрбір адам кәсіподақ мүшесі болса, өзінің құқығын мына қорғай алады. Сол кәсіподақ мүшесін не тегін біз мына не береміз, консультация бере аламыз. Ол кісіні мына сотта да қорғап аламыз. Соның барлығы осы кәсіподақтың жұмысы. Және де кәсіподақ болған жерде ғана ұжымдық келісім шарт болады. Ұжымдық келісім шартқа барлық дүниені қоюға болады. Мысалы, экология төленбей жатқан жерлерде экологияны төлетуге, соның барлығына мына ұжымдық келісім шарт арқылы жасауға болады. Өте тиімді. Ұжымдық келісім шарт жұмыс берушіге қандай пайдасы бар? Енді біріншіден ол міне коллективте мемлекеттік қызметкерлердің бір тиын жинауға болмайды, білесіздер. Қызметкерлерден мына енді Құдай сақтасын қайтыс болып жатады ұжымда бір адам, немесе дүниеге бала келіп жатады, үйлену тойлары болып жатады. Сондай шараға бір тиын жинауға болмайды. Сол шараларға мына кәсіподақтан 1% жалақысынан кәсіподаққа төлеп отырылады ғой. Соны өзінің осындай бір ұжымда бір мероприятиялар болған кезде сол ақшаны ұстайды. Бірден бір тиімділігі. Және де мына жеңілдікпен шипажайларға баруына болады. Және өзінің құқығын қорғауға болады. Әртүрлі салаларда. Жалпы кәсіподаққа мүше азамат қандай құқықтарға ие болады? Ұжымдық келісім шартқа байланысты өте тиімді. Экология төленеді, немесе 10 күндік экологиялық демалыс төленеді, немесе мына емізіп отырған, баласын емізіп отырған ана 1 сағаттық өзіне үзіліс ала алады. Сондай көп өзінен құқықтары бар. Жалпы енді кәсіподаққа деген көзқарас қазіргі таңда қандай? Адамдардың жалпы. Осыған бір тоқталып өтсеңіз. Мына деректерге сүйенсек, мен жаңа айтып кеткенде 100 жылдан астам тарихы бар. Мына Қазақстанның арғы бергі өмірінде болған қоғамдық ұйым, енді еліміз егемендік алғаннан бері талай сыннан өтіп келе жатыр. Жаңа айтып кеттім, ол ел аузында местком, правком, правсоюз деп айтылып жүретін кәсіподақ ұйымдары өзінің әу бастағы мақсатымен енді міндеттерін түбегейлі өзгертпегенмен, енді оның барлығы қоғамның дамуы немесе заман талаптарына сай және мазмұнды мәселе басқаша шешіле бастады қазіргі таңда. Және еліміз кәсіподақ ұйымдары деген көзқарас та, пікір де өзгере бастаған. Өйткені ұйым жұмысына енгізіліп жатқан жаңалық көп. Негізінен еліміздің кәсіптік одақтарын жаңа жүйесі құрылған болатын. Ол жұмысшымен
жұмыс берушінің өзара қатынастарына көзқарас жаңартылды. Өйткені басқадай қарай бастады. Сол кәсіподақ жұмысы өзінің құқығын осы кәсіподақ арқылы қорғай алатын болды. Енді кәсіподаққа қалай кіруге болады? Осы туралы не айтып беріңіз? Әрбір, егер де сіздің мына мекемелеріңізде кәсіподақ ұйымы болса, соған арыз беріп, өтініш беріп өте аласыздар. Немесе сіздің мекемеңізде кәсіподақ ұйымы болмаса, сіздер сол ұйымда 3 адам болып жиналып, өздеріңіз кәсіподақ құруларыңызға болады. Жақсы, енді жарналар қалай төленеді? Жарнала өздерінің жалақысынан 1%, 100.000 теңге алса, 1000 теңгесі сол кәсіподаққа аударылып отырады, және ол жарна өздерінің мақсаттары, өздерінің сұраулары бойынша сол жүзеге асырылады. Жақсы, рахмет Дариға ханым. Мінекей түрлі тақырыпта өзіңізбен сұхбат жүргіздік. Енді біздің көрермендерімізге де осы тұстар маңызды сұрақтардың бірі деп ойлаймын, өзекті тақырыптардың бірі. Қымбатты көрермен, енді біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі бағдарламада жүздескенше, көріскенше дегіміз келеді. Қазақ елі аман болсын, тыныш заман болсын.